күнтізбе министрлігінде өткен ресми жиында бірнеше өзгерістер мен қосымшалар мәселесі талқыланып желтоқсан айына жаңа мерам қосылды дәлірек айтқанда биылғы жылдан бастап 30 отызыншы желтоқсан алқаштар күні деп бекітілді Бастап кезде мен жиындарда еркектер мерамының қосуды ұсынған болатынмын я бізде жетінші май отан қорғаушылар күні бар бірақ бізде көп адамдар қазір әскерге бармайды бармаған сол себепті олар мейрамсыз қалып отыр әскерге барғандардан қарағанда бізде ішетін адамдар көп болғаннан кейін ә, алқаштар мейрамын қосайық деп шештік қазіргі таңда ойша адасушылық көп алқаш деп жаңағындай ә, көшеде жататын ә, бомж азаматтарымыз ғана алқаштар деп айтылады деп шатасады ә, қоғамда солидный алқаш деген ұғым бар әрбір ортада бар солидный алқаш ә, әркім өзінің танысын біліп отырған шығар деп ойлаймын мына өзіміз арасында қолымыз дірілдеп тұрады деген сияқты солардың бәрін сараптай келе саралай келе елімізге алқаштар күні керек деп шештік енді қуаныштымыз өйстіп нежатқандарыңызға енді біздің ә, төл мерекеміз бар ә, соған орай енді ә, халыққа ә, айтқымыз келет, ақша ә, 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 сұрап барған кезде халыққа өзіміз лонка болып басымыз ауырып сынып барып тұрғанда сен ақшаны беріп арақ аласың ба или нан аласың ба деп адамның миын шірітіп ше либо сен бер я берме не қыласың сосын мына үкіметке айтарымыз бізге премия жоқ па сол не жұмыс тұрып қойды міне мейрамда мысалға бізде адам шығармыз е бізде адамбыз ғой алқаш деп өйтіп бөлмеңдер сендер бар емес па халықтан не нацистсыңдар ма не конкретно а бізге де қарасыңдар шамалы премия беріңдер ақша беріп қойыңдар әйтеуір адам шығармыз бізде а досым болды конкретно айтып латвийский әрине бұл мен үшін қуанышты жаңалық алқаш болып туылғаныма қуанып кеттім өзі алқаштар қазақстанда көп емес қой тиісті назарын бөліседеймін. деймін мейрамды бекіткендерге алғысым шексіз айнұр қызылжарова нұрсұлу абсолютова ктк арнасы